Причиной взрыва в кафе в казахстанском городе Актау могла стать утечка газа. Ёб твою мать! Подай сахтасы. Я рабок знаю, как то. Два человека погибли, один пострадал в ДТП в Актау. Автомобиль марки Mercedes не уступил дорогу другой иномарке, и из-за этого водитель и пассажирка погибли на месте. Единственный выживший водитель Toyota, его доставили в областную больницу и прооперировали. Сейчас он находится в отделении травматологии. Авария произошла между 17 и 18 микрорайонами у одного из ЖК города. От столкновения Mercedes вылетел на обочину, а Toyota перевернулась и загорелась. Вызов на пульт дежурного поступил в 21 час 49 минут. Сразу же на место выехали дознаватели. Сейчас ведется расследование. Месяца, наверное, соседями, вот кого знаю, они все знают, в принципе, все мне помогают, например, вот чтобы их кормить, они мне корм дают тоже, там вот остатки. А так семья большая, просто из-за этого решил это, а заведить, да, сам, яйцами там, курами чуть-чуть. Продукты дорогие, да? Ну да, все дорогое сейчас. Вот как бы здесь бесхозная она стояла, вся в мусоре. Здесь всегда хлам был. Я здесь почистил, стяжку сделал, чуть-чуть утеплил ее, чтобы куры здесь прижились как-нибудь. И вот все. Сейчас вот. Сейчас теперь не знаю. Кому-то в руки отдам теперь, у кого хозяйство есть, вон они у меня убегают теперь. Ассаламу алейкум. Это Маңғыстаулықтар. Бұл біздің жеке Маңғыстау облысының жедел жәрдем станциясының фельдшерлері және жүргізушілерінің өзіміздің бастығымыз Айларбек Шишықбаевқа және де Маңғыстау облысының әкімі Нұрлан Ноғаев мырзаға өзіміздің үндеуіміз. Біз осы күнге дейін бірнеше рет бастығымыздан талап еткен талаптарымыз орындалмай жатыр. Ол талаптардың ішінде, яғни біздің жалақымызды көтеру және де бригада санын толықтыру, бригададағы жүрген фельдшерлердің санын толықтыру. Осы талаптарымызды қанша рет бізге уәде беріп, орындаймыз, орындаймыз деп осы күнге дейін былайша айтқанда уәдемен тойдырып келді. Күнде ертең, күнде ертең акиматтан да адамдар келді, облздравтан да адамдар келді, бірақ бұл талаптар осы күнге дейін орындалмай отыр. Өзіңіз білетіндей нарықта күнде күннен күнге осы тұрмыстық қажеттіліктер, газ, свет, су деген сияқты тұрмыстық қажет заттардың барлығы қымбаттауда. Мына жерде семья асырап жүрген үлкен үлкен азаматтар бар, ипотека төлеп жатқан. 100 000 теңге айлықпен біздер кімді асыраймыз? Әр ай сайын осы мәселе көтеріледі. Жалғыз біздің Ақтауда емес, Жаңаөзен қаласы, Бейнеу қаласында да барша мәселелер көтеріледі. Бастықтар келеді, бухгалтер келеді, иә бұйырса орындалады дейді, бірақ орындалып жатқанын біз көрген жоқпыз. Сондықтан біздің талабымыз айлық
айлықты көтеру, бригада санын толықтыру, және де бригаданың құрамын күшейту, соны талап етеміз. Және де 3-4 күн уақыт береміз, Құдай қаласа. Егер де орындалмаса, біздер де жұмысты тоқтатуды алдын ала ескертіп отырмыз. Бұйырса 3-4 күн уақыт береміз, егер де талаптарымыз орындалмаса, жұмыс тоқтатылады. Құдайымызға жігіттер. Походу наши нашумевшие тюльпаны демонтируют. Смотрите. Сносят прямо с утра. Тебе лопца туже. Болды тюльпан жоқ енді. Қайғырманда. Қалайық. Нюндюрлес, Кинобай. Спасибо за внимание. Маху. За 15 миллионов выросли тюльпаны. Дело пахнет свеженьким обманом. Цветы из пластмасса, что за патология? Добиваем экологию. Дорого обходится нам этот пестрый мусор. У дизайнеров Ахтау проблемы со вкусом. Обеспечены творцы господдержкой, но неужели спят они с надувной татешкой? Акыныч, всем добра! Қаласы 521-92 квартирада, на кухняда. Нандай су келіп жатыр, біздің ауыз суымыз. Қазір бүгін 14-ті ноябрьдің, кешеден бері сондай. Міне көк күмбек су келіп жатыр. Кәдімгі ана химикат үй тазалайтын средстволардың іш жат. Қалай ішеміз мынаны? Көк күмбек мына. Thank you.
5-ші микроан 21-ші домның артында осында ағаш кесілген. Бәрі құрттаған. Жартылай сухостой сосын. Тұрғындардың өтініші бойынша кесілген ағаштар. Молодец! Светофор не работает. Километровые пробки. Здесь молодой человек стоит, все регулирует место, ну, выполняет работу полицейских наших. А наша полиция, как обычно, опаздывает. Ну, даже вообще не реагирует на это.